Грузияның шақтысында тағы да қайғылы жағдай болды. Кеніште метан жарылып, 4 жұмысшы қаза тапты. Алтауы түрлі деңгейде жарақат алған. Жарылыстан шақтының қабырғасы мен төбесі опырып түсті. Қазір оқыс оқиғаның себебі анықталып жатыр. Тергеу амалдары басталды. Елде қаралы күн, барлық әкімшілік мекемелерде мемлекеттік ту түсірілген. Опырылған шахтадағы үйінді астынан 4 бірдей жұмысшының денесі табылды. Күйік шалып жарақаттанған 6 адам Кибуле қаласындағы ауруханаға жеткізілген. Ауруханамызға денесі күйген 5 адамды келді. Зардап шеккендер есінен айырылып қалған. Жарақаттанғандардың екеуі әлі де жансақтау бөлімінде жатыр. Грузиялық төтенше жағдай мамандарының мәліметінше, инженерлік-техникалық сараптама жүргізу үшін Кибуле қаласында барлық 25 шахта қазір уақытша жабылған. Оқиға орнына төтенше жағдай министрлігінің мамандары, құтқару қызметімен жедел жәрдем жетті. Қайғылы жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғалды. Енді Тау-Кен құрылыстағы қауіпсіздік шаралары жіті тексерілді. Кінәлілер анықталып жатса, олар 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Әкімшіліктің барлық қызметкерлері жауап беру үшін бөлімшеге жеткізілді. Атап өтейік, Минзели атындағы кеніште болған бұл бірінші жағдай емес. Осыдан небәрі 3 ай бұрын ғана дәл осындай қайғылы оқиға орын алып, ол кезде 6 адам жан тәсілім еткен еді. 9 жұмысшы түрлі дене жарақатын алған. Грузияның біріккен кәсіподағының мәліметінше, жыл басынан бері жұмыс орнында қаза тапқандардың саны 29-ға жеткен. Жансылу Дүйсенәлі, Татьяна Джанибегашвили, Шалва Сурамелашвили, Хабар 24, Грузия.